Ал 8-де 1-ші финалдан сүрінбей өтіп, келесі кезеңге шыққан 4 команда белгілі. Олар Бразилия, Колумбия, Голландия және белгі біріншіліктің басты жаңалығы Коста-Рика құрамасы. Соңғысы Еуропадан келген тағы бір команданы сүріндірді. Бұл жолы Грекияны үлеріне қайтарды. Толығырақ спорт комментаторы Рауан Оқастың футбол күнделігінде. Жылы Европа, басты жауын Коста-Рика, Италия, Англия, ендігі жемтік Грекия. Бразилиядағы біріншіліктің басты сенсациясы Коста-Рика құрамасы кезекті жеңісіне қол жеткізді. Бұл жолы ойын соңындағы 11 метрлік пенальтидің арқасында. Матчтың негізгі уақыты 1-1 есеммен тең аяқталған. Тіпті қосымша берілген 2 экстра таймда да қарсыластар бірін-бірі жеңе алмады. Айта кету керек, кездесудің 67-ші минутында коста-рикалықтар 10 ойыншымен қалған болатын. Оған қарамастан тең нәтижені ұстап қалды. Сөйтіп бәрі пенальти деген лотереяға келіп тірелді. Коста-рикалықтардың асығы мұнда да алшысынан түсті. Солтүстік америкалықтар 5 мүмкіндігінде мүлт жіберген жоқ. Ал гректердің болса, бір соққысын қақпашы Кейлор Навас қайтарды. Осылайша коста-рикалықтар кезекті сенсацияларын жасап, өз тарихында бірінші рет 1-4 финалға өтті. Ендігі қарсыластары тәжірибелі Голландия құрамасы болмақ. Жарайсың Голландия, бәрекелді Мексика. Қызғалдақтар елінің өкілдері үшін де келесі кезеңге шығу оңай болған жоқ. Азулы Мексика құрамасымен кездескен голландықтар матчтың 88-ші минутына дейін есепте қарсыласына жол беріп жатты. Кездесудің 48-ші минутында мексикалықтардың сапынан Джованни дос Сантос гол авторы атанған. Осы голдың арқасында Мексика жеңіске жетудің аза қалында тұрған, бірақ кездесудегі негізгі уақыттың аяқталуына 2 минут қалғанда әлем чемпионаттарында 15-ші матчын өткізген Уэсли Снейдер командасын қиын жағдайдан алып шығарды. Осыдан 4 жыл бұрынғы чемпионатты еске алсақ, дәл осы кезеңде Снейдердің соққан 2 голының арқасында Голландия Бразилияны тізе бүктірген еді. Бұл жолы да Уэсли командасына қаншалықты маңызды ойыншы екенін дәлелдеді. Бәрі қосымша берілетін экстра таймға келе жатқан, бірақ голландиялықтар бар шаруаны ойынның негізгі уақытында шешіп тастағысы келді. Сөйтіп, ойлаған мақсаттарына жетті. Кездесудің 93-ші минутында мексикалықтар өз айбаландарында тәртіп бұзып қойып, қарсыластарына пенальти орындауға мүмкіндік беріп қойды. Класиан Хунтеллар 11 метр жерден мүлт кетпеді. Мексика үйіне қайтты. Бүгін футболдан Бразилиядағы әлем біріншілігінде тағы 2 кездесу ойналады. Франция құрамасы Нигерия футболшыларымен жасыл алаңға шығады. Бұл кездесу Астана уақыты бойынша 22:00-де басталады. Ал түнгі 2-де Германия мен Алжир кім мықтыны анықтайды. Футболдан әлем чемпионаты біздің назарда. Рауан Оқас арнайы информ бюро үшін.